Достар, Бишкек Кабар каналы сіздерге қайрадан ұналарды, аралаш ұналарды көрсетуіні ұлантады. Бұл жерде бірінші тұрған Volkswagen Bora деген ұна. 2000 жылы шығарылған 2 авион 7-8 расход қалатқан бензин. Возможно, варианты деп жазып қойыпты. Вариант бар ма екен? Қайсы ұналарға алмаштырасыз? Вариант Скот. Скот, Скотнен. А, машиналарға алмаштырмайсыз? Golf 4. Golf 4. Көлкіштірінің седаны бар, хетчбек алмаштырады кесті, 0550-63-24-10 деген номерлерге байланысқа шығып көріңіздер. Универсал негізі басы $3800 екен, бірақ егерде реальный клиент болсаңыздар, $3600 беріп салады екен. Екі объем, Volkswagen Bora ұнасы. Volkswagen Vento 94-ші жылы шығарылған 2 объем $2400 0706-88-66-28. Бұның жанында құрметті көрушілер таза мерс бар екен, бірақ базарға шығып тұр, описаниесі жоқ, жон ғана қойылып тұрады. Егер де сіздерге апсенелар жазылған болғанда, сіздерге толығы мен көрсетпірмекшіңіз, біз кейінгі ұналарды көрсетәлі. Бұл жерде Мерс 87 жылы шығарылған 2-3 объем, карбюратор 95 мін сол, 0709-95-45-74. Бұл жақта Audi A6 94 жылы шығарылған 2 объем, механика $4000 сұрап жатады екен, 0773-28-28-99 деген номерлерге байланысқа шығып көріңіздер. Сценасы жақсы Audi A6 екен. Бұл жерде BMW тұрады. BMW-ны сіздерге көрсетіп кетейін, 524 кузов. 524 и 34 кузов, пробег оригинал 89 жылы шығарылған 2.4 объем, турбо дизель, $3500. Бұл жерде Volkswagen Vento, Volkswagen Passat B4 тұрады. 95 жылы шығарылған 2 объем, 180 мың сом. Бұл жерде Audi A4 тұрады, 95 жылы шығарылған 1.8 объем, сценасы отличная, коробкасы автомат, $2900 сұрап жатады екен. Но азыр ұнау жүріп тұрады, құрметті көрушілер, үйіне тұрсаңыздар. 0554-08-02-73 деген номерлерге байланысқа шығып көріңіздер. Audi A4 жасыл түстегі ұнау. Бұл жерде сіздер сұраған болсыздар, Zafira-ның баларыны деп сұраған болсыздар, бірақ бұл ұнау. Ұланың бағасы жазылып тұр, 2001 жылы шығарылған 1.8 объем, 0700-28-11-72. Бағасы тілеге қалшы жазылып ағалып тұр, әйесі болса сіздерге кейінгі жағымышта біліп береміз. Бәке, бұл жақ сіздерді кемес бі? Бұл жерде Toyota Vindom, 2000 жылы шығарылған 2.5 объем, $3800. 0783-45-50 деген номерлерге байланысқа шығып көрсеңіздер болады. Toyota Vindom. Жерде тағы бір Volkswagen Passat B4 94 жылы шығарылған 1.8 объем, 170 мың сом, 0706-37-01-11. Бұл жерде тағы бір Volkswagen Passat B4 тұрады екен, состояниясы отличный екен, ақ түсті, таза екен,
91 жылы чыгарылган 1.8 объем. Центральный замок дейт, центральный замок бар экен. 0555-11-36-09 басы 180 000 сом. Цена сколько окончательно? 170. Ниже не будет, а? Нет. Наличка тоже? Наличка так и так. Так, ага. Так и так наличка. Ага. А пробег сколько? 670 000 километров жоқтыр. Мысы семьясы жақшы екен бірақ. 170 000 сомға береді екен. Біз сіздерге кейінгі ұнаны көрсетеміз. Бұл жерде қара тыстағы қонына сербі үлгісіндегі ұнаны сіздердағы көп сұрағансыздар. Балалар қанша алады деп. 2001 жылы шығарылған екі объем $5,100. Вариант бар екен, басқа ұналарға алмастырушы мүмкін екен. Запас қасы дағы бар. Достар, бұл жерде сары түстегі Passat B4 тұрады. 410 000 км жүрген екен. Оригинал пробег. 92 жылы шығарылған 1.9 объем турбо дизель екен. Ходовка все новая, кузов не деляли дейді. Басы ұрматты көрушілер, ұғалыңыздар өте арзан екен. $1,350 сұрап жараткен. 0550-76-76-76. Басы қанша мұның? Қысындадым. Наличка, реальный клиент бізде қанша алдың? 85-ке. Берс алды. Жасалушы жерлері бар ма? Қандай? Жасалушы жерлері. Ішінде бар. Біраз-біраз, а? Основном ходовка, коробка, мотор бары жақшы? Жақсы. Моторын ашып қой. Қазір сіздерге мотор жақтарына көрсетеміз. Шуларда мелшірек. Мотордың пружиналары... Партон нормальный. Құрматты көрушілер, мотор жақтарын көрбаңыздар. Мұны азыр, мысалы, алыш үшін төлгі бір ғана басын келіш керек пе? Және біраз ары-бері жасалтып, қаранышу жерлер бар ба? Мысалы, алғаннан кейін жөн ғана таксик айдай орса болады, және сразу қаранышу керек пе? Жеті, $100 тұрсаң нормально өтеді. $100, а? Мысалы, қаш жерлерім жасалтып керек? Реалын келіп болса, банкім чалып қалышы мүмкін. Мотор жақтарынан жасалтып жерлер жоқ, а? Алмен, да? Инжектор болады олар? Инжекторы жоқ мұ? Бұл қазы болды оны? Моно өте? Моно да. Моно, ай? Макинатор дейлер жаңыз еті? Оған жақтары жақшы екен, да. Орыңыздар? Қызық қанарымызға көріңіз орышын болшын. Біз сіздерге кейінгі ұнаны көрсетеміз. Бұл жерде мерс бар екен. 1988 жылы шығарылған 2-3 объем басы келісімде срочно сатылады екен. Состояниясын көрдіңіздер. Жылда Mazda 626 Кронос деп айтқан. Пробег оригинал 92 жылы шығарылған. 2 объем екен, состояниясы жақсы 105 000 сом. Бағын, басы қанша екен мұны, ақырқы басы? 100 000 барасыздар. Немеге шығарып жүрсің? Ол, YouTube-қа шығарасыз, YouTube-қа. Наличка, реальный клиент бізді қанша барасыздар? 100 000 барасыздар. Ол, жасалушы жерлер бар ма? Бүлкі басын келеш керек, айдаш керек. Документтер пақтасыздар. Ол, қойыңыздар онда, сіздерге жақшылан көрсетіп қойылы. Mazda Kronos үлгісіндегі ұнаны арзанырақ іздеген арылса, көріңіздер басы 100 000 сом екен. Жерде, құрметті достар, бұл видеода ақырқы ұна ұшылыменен жинақтайыз. Nissan Sefiro деген ұна екен. 2 объемдағы, 97 жылы шығарылған. 8-10 расход қалады екен. Автозавод, центральный замок, 4 летний дөңгелектері бар екен.
Варен чоң экен, урматтуу көрүүчүлөр, акыркы баасы негизи 200 000 сом деп сурап жатат. Канча бересиз деп акыркы баасы? 4 летний дөңгөлөк менен эсиле алам дегенде клиенттер болсо 180 000 берем, а канча? 180 000 бересиз. А канча атылды? А канча атылды? Жасалчу жалар барбы экен? Жасалчу эчтери жок. Эчтери жок. Бүт бар, сиздин көзүн бүт барын жасаган. Только баасын келиш керек, айнаш керек экен да? Только айдайсың, только аласың айдайсың. Болгон минустери мына моонун моторчугу күйүп кеткен моягын калган 3 теңге иштет болгон ушунун акчасын чыгарып берем эсе алган клиенттер болгон өзү жасат реан көрбөсө э силерге арты жактарын көрсөтүп коелучу ушу унааны Nissan Sefira унаасын издеп жүргөндөр болсо көрүңүздөр ички салонун дагы көрсөтөйүнчү силерге алло отуруучуларга кошумча көзүмдөн жаңы 160 кап салыныптыр көрүңүздөр монитор бир эмес эки монитор бар экен бул жерде көрүңүздөр иштеп атат бүт баары эле иштейт азыр эми биз номерин сурайбыз номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр айдоңуз сала берсин алды видео болсо өзүмдүн номеримби өзүңүздүн номериңизди ушул машинаны айтып коеюнбу сүйлөп ооба айтып коюңуз номериңизди 700 самаяни 508 054 055 054 055 э ушул номерге чалып машинаңыз боюнча сураса болот да э ооба же тиги номерден көрсөтөт жок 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 ушул ушул номер э көрүңүзсө биз сиздерге көрсөтүп эле эмне азыр сурайбы ооба азыр чалатмы э биз мындан ары сиздерге дагы аралаш унааларды көрсөтүүнү улантабыз бизден алыстабай туруңуздар биз сиздерге көрсөтөбүз видео жаккан болсо сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар биз улантабыз